16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, әдеттегідей өздеріңізбен маңызды мәселе тікелей эфирінде қайтадан қауышып отырмыз. Жеп ішуде, киім кигенде, қаражат, мал дүние жұмсағанда пенде белгілі бір деңгейге ысырапқа ұрынуы мүмкін. Ал ысыраптың салдары қандай болмақ? Оның алдын қалай аламыз? Үнемшіліктің пайдасы бар ма? Өзімізді үнемшіл болуға қалай тәрбиелеуімізге болады? Мінекей құрметті телекөрермен, бүгін біз үнемдеу формуласы деген тақырыпты тілге тиек етпекпіз. Студиямызға шақырылған қонақтармен таныстырып өтсек, Алматы қаласы Түрксіб ауданы Қайрат мешітінің бас имамы Данияр Мұсаев және Иман журналының жауапты хатшысы Кеулім Жайқұтты. Ассаламу алейкум, қош келдіңіздер. Алғашқы сұрақты Данияр Мырза өзіңізге бағыттасақ, жалпы ата-бабаларымыз жоқшылықты көп көргендіктен бе екен, сол кісілерді көбірек тілге тиек етеміз ғой жаңағы. Сондай үнемшіл еді деп ше. Бірақ біз сол үнемшілдік деген нәрсені өзіміз жақсы ұстанбай жатқан секілдіміз. Әңгімеміз осыдан бастасақ. Бисмиллахиррахманиррахим. Жалпы енді үнемдеушілік деген бұл адам баласын өзінен тыс артық қолдануды айтады да, мысалы негізі. Адам баласын енді жалпы исламда әр нәрсеге пайғамбарымыз болсын Алла Тағала үнемдеуге шақырады. Сенімде пайғамбарымыз хадисінде не дейді? Үнемдеушілік ол адамды неге қиыншылықтан құтқарады дейді мысалы. Сондықтан үш нәрсе дейді, адамды құтқарады дейді. Ол не нәрсе? Ол бірінші жаңағындай адам байлықта, кедейлікте, барлықта, жоқтықта құтқаратын нәрсе ол үнемдеушілік дейді міне. Сондықтан жалпы біз енді ата-бабамыздың айтып отырмыз ғой жаңағындай, жалпы біз жаңағындай соғыс кезінде болсын, оның алдында болсын, ата-бабаларым сен жоқшылықты көрді, нанның қадірін түсінетін еді. Мысалы, нанды біздің аталарымыз айтатын еді, нанды үнемдеңдер, жерге тастамадыр, қоғын болсын, жинап жүретін еді. Неге? Себебі нанның жоқтығын көрді, бидайдың жоқшылығын көрді. Мұны соның зардабын шеккеннен кейін бізді әр уақытта солай тәрбиелейтін еді. Ал енді біз тәрбиеленгеннен кейінгі ұрпақтар ол нәрсені көрмеді. Олар білмеді. Білмегендіктен олар ол нәрсені сезіне алмай жатыр. Біз шет жағасын көрдік оның. Біз көргендіктен біз оны айта аламыз. Ал енді біздің кейінгі ұрпақтар оны көре алмады. Сондықтан олар дәмін сезіне алмай жатыр. Сондықтан олар үнемдеушілік дегенге, нанға дегенге қарамайды. Мысалы, мына араб мемлекеттерінде судың зардабын шекті. Олар суға ысырап қылмайды. А біздің мемлекетте де нан зардабын шектік. Тәрет алатын болсақ, мәселен, бір тамақ, азық түрік жейтін тұтынатын болсақ, былайша айтқанда ішім төрт тұрған жоқ секілді. Иә? Өзіміздің былайша айтқанда тауып жатқан табысымыз секілді. Иә. Мысалы, былай қарасаңыз да, бірақ ол ысырап деп аталады екен. Ата-бабаларымыз осы ысырапты обал болады деп бір сөзбен айтқан секілді ғой. Кеулім жай, сізде бір пікір болса отырыңыз. Енді біз атам қазақтан сөз қалмаған ғой. Өзі баласын ұрпағын үш ақ сөзбен тәрбиелеп еді қазақ. Обал болады, ұят болады, жаман болады деп. Обалды осы көбінесе тамақ жағына айтқан болса, киім кию жағына болсын, ұятты бір әрекеттерге байланысты, имансыз әрекеттерге байланысты. Ал жаман болатын бір адамның жаман қылықтарын шығады, осымен тәрбиелеген халық еді. Енді осыны ғасырлар бойы жалғастырып келдік. Қазір мына жаһандастыру кезінде осыдан кейде айырылып қалып жатқан сияқтымыз. Себебі біздің елімізде құдайға шүкір тыныштық, бейбітшілік, қарнымыз тоқ, сондықтан көп нәрсенің қадіріне жетпей жатқан сияқтымыз. Бірақ мына бір дерек, мына Біріккен ұлттар ұйымы деген ұйым бар. Осының мына денсаулық сақтау деген үлкен жаңағы өзінің бөлімшесі, үлкен әлем бойынша бүкіл мемлекеттер мүше осы мемлекетке. ООНға мүше елдер осыған да мүше. Сонда деректер бойынша айтады, жылда 7 миллиард халық болса, соның 1,5 миллиард халқы тамақ пен судың зардабын тартып жатыр екен. Қарап отырсаңыз, ол Африка мемлекеттері, ол Азия мемлекеттері, дамыған басқа латын мемлекеттері қарап ойлаңыз, бір жарым миллиард адам деген ол адамның төрттен бірі, бестен бірі деп айтсақ болады. Бестен бір адам күнделікті бес адамның бірі судың зардабын тартып отыр. Қарап отырсаңыз, соның қадіріне, егер Алла Тағала біз қадіріне жетпесе Қазақстанда, егер нанның, судың, басқа тамақтардың Алла Тағалаға бұл жаңағы қиындатып жіберу мысалы ғажап емес. Сондықтан да осының атам қазақ, сондықтан да әр нәрсенің қадіріне жеткен сайын, өзі шүкір еткен сайын келеді деген Алла Тағала, соның қадіріне жетуіміз керек. Сондықтан да егер жаңағы тағы сол деректер бойынша оның
тамақ бізде әлем бойынша мына тамақтар қоқысқа көп тасталады екен. Сол ғалымдар зерттеген ғой енді отырып алып, сонда 1 триллион долларға шыққан жаңағы бүкіл тасталатын тамақтың құны. Ал 1 триллион доллар жаңағы 1,5 миллиард асырауға соны күнделікті тойындырып тамақ ішуге жетеді екен. Су да сол сияқты мысалы. Судың әлем бойынша 4-тен 1-ін жерін су алып жатты дегенмен тұщы судың көлемі өте аз. 2%-ке жетер жетпес әлем бойынша. Мәселен жаңағы тамақ жетпей жатыр деп жатсыз ғой Африкада, басқа мемлекеттерде. Мен бізде кейде ойлауым мүмкін, мәселен бір ас ішеді. Көрмей тұр да бұны біздің. Той-томалақ жасарда, дәрет алатын кезде осы мен бір артығырақ тамақ алып қойсам осы бір Африкаға бір қатты залал тиіп кетпейтін шығар деп ойлауым мүмкін да. Бірақ енді жер домалақ болғаннан кейін адамдар бір қауымдасып өмір сүретінен кейін ол әлбетте зардап тигізуі мүмкін. Зардап тиеді, өзіңіз жанама түрде келеді. Ғалымдардың зерттеуі бойынша бір тамшы су бір жыл ағатын болса ол 6 тонна су жиналады екен да. Ал әлемде сол таза суды ішпегендіктен 8 миллион адам былайша айтқанда зардап шегіп отыр. Таза суға қаза табатындар да бар содан. Жалпы Данияр, суда да ысырап бар ма? Әлбетте бар ғой. Енді пайғамбарымыз Алла тағала өз қасиет кітабында айтады ғой: "Күлу ва шарабу" дейді. "Ва ла тусрифун" дейді. "Иннаху ла юхиббул мусрифун" дейді. Алла тағала қасиет кітабында дейді: "Ішіңдер, жеңдер, бірақ ысырап қылмаңдар" дейді. Ысырап қылушыларды Алла тағала жақсы көрмейді дейді, мысалы міне. Расында әлбетте ысырап ол суда да, біз ысырап дегенде жалпы ысырап, сарафа, ысырап деген адам өзінен мөлшерінен тыс артық қолдану. Бұл жаңа ысырап дегенде біз тек қана тамаққа тоқтамаймыз, тағамға тоқтамаймыз. Ысырап дегенде адам баласының денесіне, жалпы адам баласының күнделікті затына қолданатынан тыс артық қолданудың бәрі ысырап болады. Бүкіл қажеттіліктің бәрі ысырап болады. Ол жалпы жаңағындай біз бір тамаққа да айтамыз мысалы. Ол тамағымыз адам баласына күнде ішіп жеуі болсын, дастархан болсын, киімі болсын, жаңа машинасы болсын, басқасы болсын, артық өзінен тыс қолдану, оның бәрі ысырап. Соның бірі су. Мысалы, неге үш реттен жуу деп отыр? Үш реттен жуу. Егер су жоқ болса, бір ақ рет жуса болады дейді. Парыз. Мысалы, себебі бұяқта судың мөлшеріне қарап отыр. Ал жалпы пайғамбарымыз суды ысырап қылма деп сағатқа айтып отқандығы, себебі анаяқта көлем су болса, оны қалай болса да қолданбаңдар. Судың да сұрауы бар деп біздің қазақ атамыз тегін айтпаған. Себебі ол сол хадиске сүйеніп айтып отыр. Жалпы біздің қазақ атамыз әрбір сөзі ол хадистен алынып отырған нәрсе. Ағып жатқан өзеннің өзінде ысырап бар деп айтылса, онда біздің жаңағы асты төк пайдаланып жүрген кейбір қажеттіліктеріміз үлкен бір күнәға ұрындыруы мүмкін екен ғой. Әлбетте күнәға ұрындырады. Себебі хабарласқан телекөрермен бар екен, рұқсат болса эфирге қоссақ. Менің бір сұрағым әйел адамдарға қатысты. Әйел адамдарға алтын, күміс, әшекей бұйымдар сатып алуға болады ма? Ол ысырап болып есептеледі ме? Егер де болатын болса, қаншалықты мөлшерде алуға болады? Рахмет сұрағыңызға. Ал жалпы енді былай айтатын болсақ, ысырап жаңа айттық қой, өзінен тыс мөлшерден алдық қолдану. Мысалы, бір әйел адам, мысалы, мылай тойға баратын болса, бізде қазір мысал айтатын болсақ, тойға баратын болса, бір тойға бір әйел бір киім кигізгенбейді. Мысалы, мен мына тойға бөлек киім киейін, екінші тойға ана киім киейін, үшінші тойға мына киім киейін десе, бұл ысырап. Ол түсте болатын болса, оған бір бөлік. Мысалы, кеш тойға вечерний бөлік деген секілді. Иә, сол аяқ бір тойда екі-үш көлік ауыстырып жатады. Бұл неге сырап нәрсе. Ал сол сияқты алқалы жанда тағатындардың да ол мөлшерден тыс болса, өзінен артық болса, әлбетте де әйел адам көркі ол жаңағындай жүзік, сақина, барлық жаңағы ол әйел адам көркі. Әйел адам көркі шүберек деп жатады ғой мысалы да міне. Себебі адамның көркі шүберек дейді жалпы. Сол сияқты мысалы әйел адам көркі бұл алтын алқа, күміс, күміс ерлерге. Әйелдерге ол жаңа алтын әйелдердің сонымен шашекелен, сонымен әдемі көрінеді. Алтын алуға болады. Алтын алуға болады. Бірақ та түс мөлшерін артық қолдану керек жоқ. Ол жаңағындай былай айтатын болсақ, мысалы сақталып тұрса, оның үстіне тағы да алса, оның үстіне тағы да алып жататын болса, себебі ол ысырап болып қалады. Ол тағылмайды, босқа тұрады. Ол алғаннан кейін ол тағылу керек. Оны қолдану керек. Бес бармағына да толтыру қажет емес қой, мысалы бір эфир. Бір бас бармақ тұрса, ол жетпейді. Мойынға бір мәселен, осы ысырап туралы айтылғанда, енді өзім таққан заттар емес ол, менде несі бар деп деген ой болуы мүмкін адамдарда. Ол енді ол менің ойымша біздің барлық жүріс түріміз бір Құдайға сенетін, ол Алланың нығметі. Сондықтан да оған нығмет деп қарау керек та. Саған Алла тағала беріп жатыр, оны сен емес сынап жатыр деп түсіну керек. Ал басқа адамда жоқ қой мысалы. Ол өзің тапқаның емес, Алланың нығметі деп түсінсек, біз балаларымызда осыған тәрбиелесек, жаңағы обал болады деген осы жерде келетін сияқты да. Біз нығмет демей Алланың бергені деп түсінбесек, өзім таптық десек, ол жаңағы ысырапшылдыққа тағы да жол беріп жатамыз. Енді қазақтың ысырапшылдығы жалпы
екі нәрседе көп білініп жатыр да қазір. Біріншісі тойда, өкінішке орай. Екіншісі жаңа өлім жетімде көп білініп жатыр. Сондықтан жаңағы енді мына имам бауырымыз тойда өлім жетімге тойға көп барып жүргенде байқаған боларсыз, дастарханды иін тіресіп тұрады, қоятын жаңағы стаканыңды қоятын, жаңағы кесеңді қоятын орын жоқ. Орын жоқ. Оның барлығы шариғатта ондай айтылмаған ғой. Мысалы, тойдың өзінде көп тойға барамыз, бірінші тамақ деп жатады, екінші тамақ деп жатады. Өзі медицинада дәлелденген адам бір рет тойып тамақ жегеннен кейін, екінші рет тамақ жегенде ол адам ауырады міндетті түрде. Оның асқазаны, бауыры, жүрегі көтер алмауы мүмкін. Содан кейін ертеңіне ауырамыз, мезім ішеміз, басқа қыламыз, тамаққа тәбетіміз соқпай жүріп, өзімізге өзіміз ауруды былайша айтқан кезде тауып аламыз да, ысырап арқылы. Ал оның түбі негізі ысырап тойды жаңағы бір тамақ, екі тамақ ізінен тәттісімен, тортымен беру айналып келгенде сол бір жағынан даңғойлық, мақтаншақтық па деп ойлап қаламын. Себебі көрсету ғой адамға, көрсету. Адам өзгеден қалып қалмайын деген. Өзгеден қалып қалмайды. Өткенде той жасады ғой мысалы. Иә. Бір туысым мен неге одан кейін айтады, былай деп айтады. Жалғыз балам ғой дейді да, жалғыз балам ғой дейді. Енді ол жалғыз бала дегенде қазақта әрине баласын басына көтеріп сыйлаған, құрмет деген, бірақ ондай қып той жаса жаңағыдай, кейін мынандай да бір жағдай болып отыр да, нұр болады. Кейін мына сонша Алматыда, Таразда, Шымкентте осы оңтүстік өңірлерде айтайықшы, той бизнесі қатты дамыған ғой бізде осы. Қарап отырсаңыз, мынандай демалыс күндері баяғыда тойға баратынбыз. Өзіңіз жұма, сенбі, жексенбі дегенде ертеңіне себебі жұмысқа дайын болып бару керек. Қазір ортасына қойып жатыр тойдың. Неге десең, мен сұрадым бір танысымнан, неге қойдыңыз? Сәрсенбі күнге біз жұмыста бара алмаймыз ғой, ертеңіне Таразда мысалы той. Десем айтады, бұл тойхана басқа күндері бос емес екен. Неге? Ол қымбат тойхана екен. Сонда ол түпкі мақсаты бұл жерде қалай болады? Бұл мақтанкершілікке де кетіп қалуы мүмкін да. Жалпы жақсылыққа жол ашпайды да, сырап қарап отырсаң. Содан ол тағы оның үстіне қымбатырақ тойхана екен. Соны көрдіңіз бе? Сондай ысыраптың өте көп жолдары көп көбейіп кетті осындай. Келесі сұрақта Данияр өзіңізге бағыттасам, уақыт өлтіруде де ысырап бола ма? Әлбетте болады. Ол уақыт өлтіруде. Жалпы мына уақыт деген бұл өте бағалы зат. Пайғамбар айтады ғой, екі нәрсе сендер қадіріне жете бермейсің, ол не денсаулық пен бос уақыт дейді мысалы. Жалпы уақыт бұл өте қымбат. Сағат сатып алсаң да уақыт сатып ала алмайсың дейді мысалы. Себебі бұл уақыт еш мүмкін емес, оны қайтара алмайсың дейді мысалы. Сондықтан бұрынғы ғалымдар өте уақыттың әр минутын, мына кейбір ғалымдар айтатын болса, Ибн Ақил деген кісі ғалым кісі, ол кісі тамақ жегенде жұмсағын жейді екен. Неге? Себебі шайнауға уақытым кетпесін, одан білімге жұмсайын деп айтады екен деді. Ал имам Маликтер болса, уақытын сарп етпейін деп, тамақты жаңағыдай аз жейтін еді, үш күнде бір ақ рет дәретке уақытын жұмсау үшін. Мысалы, дәрет үш күнде бір барады екен, себебі уақытым дәретханаға кетіп қалмасын дейді екен де мысалы. Соншалықты уақыттың бұл қадірін өте қатты түсінген. Сондықтан бізде де жалпы исламда уақыт бұл өте құнды зат. Оны қайтару мүмкін емес. Бізде мысалы қазір адамдар көбісі немен өлтіреді? Мысалы, көлік, яғни телефон уақыттан тыс қарайды. Болмаса енді жаңағындай нелерге, жүйелерге кіріп жатады. Әлеуметтік желілерге сағаттап отыру емес, кір, жаңалық біл, керек нәрсені алда шық кет. Уақыт өткізіп алма. Себебі уақыт ол кейін өткізіп алсаң, оған зар боласың ол уақытты. Өйткені сен жаңағы әлеуметтік желіден шығып кеткен уақытта өзіңнің жұмысыңды дұрыс атқаруға мүмкін. Арасында бір кішігірім кітап оқуға, мысалы, ұйқыға, басқаға кетіп қалады да мысалы. Сондықтан уақыт жалпы бұл өте құнды зат. Сонда сұралатын болып тұрмыз ғой олардың барлығынан, иә? Иә, әлбетте сұраламыз. Ол әрбір минутқа, әрбір секундқа, себебі пайғамбарымыз хадисте айтады ғой, адам баласы бұл дүниеде төрт нәрсе жауап бермейінше ол ешқайда қимылдамайды дейді аяғы. Ол не дейді? Бірінші өмірін қалай өткізген деген дейді. Бұл өміріміз келдік пе? Уақытын. Мысалы, себебі Алла тағала Құранда нені айтады? Алла тағала Құранда ғасыр дейді, уақыттарды айтып отыр да. Одан кейін апта дейді, ай дейді, шахр деп келеді мысалы, усбух деп келеді, аптаны айтады мысалы, күн дейді, күн деп мысалы, одан кейін жаңағы түнді айтады, ләйіл деп мысалы, нәһәр деп айтады мысалы. Оның барлығын Алла тағала уақытты айтып отыр. Ал соның ішінде ең көп айтатыны 475 жерде келеді екен Құранда, күн деп айтады екен. Күнін қалай өткізу керек? Себебі пайғамбарымыз әрбір сағат минутты өлшеп отырған. Пайғамбарымыз бәрін үлгерген. Бала шағасына, жанұясына, пайғамбар тіпті түннің өзін үшке бөлген екен. Бір түнін құлшылыққа атаған екен, бір түнін ұйқыға атағаннан кейін, бір түнін жанұясына атаған екен. Ал басқа уақыттарын ол мүмкін бос жібермеген екен мысалы. Кеулімжай, мәселен, жаңа ағамыз өте жақсы айтып отыр ғой. Қазір енді бала тәрбиесіне келгенде қолдарына ұялы телефонды бере салу өте оңай да. Өйткені көп уақытыңды алмайды. Ұялы телефонды көрсетсең болды, магнит секілді жабысып қалады, түкпір тамға кіріп кетеді.
Былайша айтқанда саған кедергі келтірмейді. Сонымен кеш болады, ұйықтатасың, ертесің жұмысқа айтып кетіп қаласың. Енді ертең балаларың тәрбиесі неге бұлай болды десе, енді бізде уақыт болған жоқ қой дейді. Сонда осы уақыттың болмауы да осы біз сұрапқа деген нәрсеге дұрыс көңіл бөлемей жатқандығымыздан да шығар. Біз жоспарлаймай жатырмыз. Уақытты негізі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам жоспарлаған. Түнде жалпы айтады, мына орыстарда успешный деген успешный человек деген түсінік бар ғой. Ол деген үлгіру қазақшасы. Бар нәрсе үлгіру керек. Жұмысты 6-ға дейін, 6-дан кейін мынандай намаздың уақытында оқуым керек. 8-де келем, 9-ға дейін баламмен, одан кейін тағы бір әйелімен әңгімелесем, осындай уақытты жазу керек деп ойлаймын да. Осы мәдениет бізге көбінесе қазақтарға жетіспейтін сияқты. Әр күні кешке дейін сонда. Жазбағанда ойға сақтау керек. План жоспарлап тұру керек азанда. Мынандай барам. Орындалмаса, мысалы, біреуге телефон соғам дедім бе, міндетті түрде соғу керек қой соғыны. Сол жұмысты тындыру керек. Ертеңге еріншектің ертеңі өтпес дейді ғой. Кейін біз көп нәрсеге үлгермей жатамыз. Кейін ең қарап отсаңыз, қызығы тойда біз уақытты көп ысырап қыламыз. Тойда қазақтың тойы 2 сағат бұрын басталмайды деген, 7-ге шақырады, 9-да басталады, 2 сағат құр өшеге айтып, Құдай сақтасын, жаман сөз аузынан шығып кетуі мүмкін, болмаса басқа нәрсені айтуы мүмкін, саясатты айтуы мүмкін да, 2 сағатты қанша тиімді нәрсеге пайдалану. Баланың тәрбиесін қазірден жіберіп алсақ, ол балаштың ұялы телефон баланы тәрбиелесе, ертең ол басыңа, маңдайыңа тиген кезде білесің де, сондықтан балаға міндет. Ол адам уақыт бөлу керек қой, міндет. Сөйлесу керек қой баламен. Сөйлеспесең, көзге көз түспесе, мейірім кетеді деген бар қазақта. Көзден кетсе, көңілден кетеді деп. Сондықтан да уақытты табу мүмкіндігінше үлгеріп, жоспарлау керек қой уақытты. 24 сағат бәріне бірдей беріліп жатыр да? Бірақ біреу іштеңге үлгере алмай жүрді. Алаш қайраткерлері Әлихан Бөкейхановтар сондай уақыт экономдаған, сондай экономды 9 тілді үйреніп шыққанда, бүкіл өмірінде қарасаңыз, тұрып жазған екен кейін, отырып тамақты да ол өте жаңағыдай немен ішкен, уақытпен, барлығын уақытпен ұйықтаған 9 тіл үйрену, мысалы неге біз үйрене алмаймыз да? Ол жаңағы Алаш орданың 3 жыл көсемі, 3 жыл емес, 20 жыл көсемі болса, 3 жыл соң үкіметте жұмыс істеді. Қанша біз ізгі, соның барлығын ол да етпен сүйектен жаралған адам да, біз сияқты. Сол 9 деме, сол ағылшын тілінде жақсы. Ағылшын, қазақша, орысша білсек те жаман емес. Қандай пайдасы тиеді. Рахмет. Таң хабарласқан телекөрермен бар екен, рұқсат болса қоссақ. Тыңдап отырмыз. Ассалаумағалейкум. Қандай сұрағыңыз бар? Жалпы Жаңақорған ауданынан хабарласып отырмын. Ол қазір сұрап туралы айтып отырсыздар. Осы кредит алып, там салу, кредит алып, машина алу, сол ұсақшылыққа жатады ма? Рахмет, Алла разы болсын. Жалпы адам баласы мысалы қазір үй алады. Үй алғанда шамана қарап салды десе де. Шамана қарап төсел дейді ғой, негізі қазақ атамыз айтады ғой. Әр адам өз шамасына қарау керек. Жалпы өзінің шамаң қандайға жетіп тұр, соған ғана сал. Жалпы кредит деген ол жақсы нәрсе емес. Ислам оны қолдамайды. Жалпы мұсылман қауымы, пайғамбарымыз Алла Тағаладан қолдамайды. Жалпы шаман келсе, әйтеуір кішкентай үй болса да өзінің шаман келген нәрсеге жаса деп тұрды Алла Тағала. Ысырап деген шамана тыс нәрсе қолданып тұр мысалы. Ал сол сияқты мәшинетте мысалы. Жалпы мына Омардан сұраған кезде айтқан ғой, ысырап деген не деген кезде ол кісі не дейді? Ер адамның дейді базарға барып қажеттілігінен тыс нәрсе алу, ол ысырап деген екен. Қажеттілігінен. Сен қажет нәрсені ал. Жалпы адамда екі нәрсе бар. Ол қажет, керек деген. Қажет деген саған міндетті түрде қажет болып тұр ма? Сен оны ал жаса да, біреуге қарыз алып, үйді бітіру керек, қажет болып тұр ма? Кішкентай үй шаман келе ме соны құтылуға? Сол нәрсені алды жаса. Ал енді керек, ертең маған керек болып қалады. Қазіргі адамдар не істейді? Базарға барады. Мысалы сағат көріп тұр, сағаты бар қолында. Аяты тағы қымбат сағат бар, маған керек болып қалады деп алады. Ол ысырап. Ұнап қалады. Болмаса машине. Машине, бір екі машинесі тұр. Барады да, машине алады мысалы. Маған керек болып қалады дейді. Болмаса там алып қояды. Тамы бар өзінің. Кредит ала салайық. Екінші күні балам келеді ғой. Ол саған керек емес ол. Ол керек болмауы мүмкін. Алла біледі оған өмір сүреміз бе, сүрмейміз бе. Екінші күні оның бәріне біз жауап береміз. Адам баласының бұл дүниеде мысалы себебі сіз үйіңізде бір мөшек ұн тұра ма? Пайғамбарымыз айтып отыр. Сенде бір ақ күндік тамағын сұраған пайғамбарымыз. Екінші күні тамағын сұрамаған, бір ақ күндік тамағын сұраған. Мысалы сіздің үйіңізде бір мөшек, бізде қазір қалай? Адам бір мөшек үйде ұнды қойып қояды, бір айлық тамағын. Бір айлық тамағын алдын алады, бәрін дайындап қояды. Егер сіз сол тамақты қолданбай кетсеңіз, сіз Алладан сұра аласыз ол нәрсе. Егер ол дұрыс қолданбаса, оны алып қойсаңыз, мысалы ол артық көгеріп кететін болса, сіз ысырапқа жол бердіңіз. Немесе бір тамақтың үстіне тағы бір тамақ істеп, тамақ істеп жатып. Мысалы қазір айтатын болсақ, адамда тамақ атып жатса, мен ертеңгі кешегі тамақ жемеймін деп жатады. Ол да ысырап.
Ода тұрған бұзылған нәпсіге берілу болып кетеді. Нәпсіге беріліп кету керек, мысалы. Сол тамақты ыстып жесе де, иә, өзіміз жаңағы жеп өстік ауылда. Қалған ол ештеңе жоқ, қайта ол. Жаңа сөзіне қосымша айтам, мынандай бір өмірде жағдай болды енді өзімнің басымда. Иә, оқиға. Енді бір көпшілікке бір ой салама деп айтып жатқаным ғой. Бір немеренім үйленетін болып, жаңа жеңгем келді, қайнымау осы осындай той жасасақ, иә, жақсы екен. Енді қанша адам шақырмақсыз? Осында 200 адам. Әй, осын сақыс, 200 адам шақыру үшін 1 миллион кредит аламын деді да. Мен айтым, кредиттің дұрыс емес екенін осындай дәлдеп берді енді. Ол жақсылық болмайды зі. 1 миллионды 1,5 миллион қойып қайтарады екен. Есептеп қарасақ, осындай мысалға кеп қалады енді. Ол 1 жылға 2 жыл қалмайды ғой. 3-4 жыл қалады. Сол кезде ол несі де жаңағы несі де өседі. Үстіндегі проценті де өседі. Содан ойланып келіп адамдарды қысқартып 120 адамға той жасадық. Сөйтсек тойдан бір 600 мың тояна дейді ғой, қазақ тойға сыйлық берді, қалғанын туысқандар жау жіберіп едік, жеңгем де риза болды. Қараса былай, егер Алла тағала егер құтылам десең, саған жол ашып қояды екен. Енді машинаны былай нақты жауап берсек, егер ол кісіде машина болмаса, енді білмеймін, оны кредитке алудың қандай жолы бар. Ақша жинап алған әлдеқайда ол арзан түсетін сияқты қазір. Машина аса қымбат емес қой енді. Ескілеу машинадан бастаған дұрыс сияқты. Үй салуда да сондай. Даңғарада үй салудың қажеті жоқ деп ойлаймыз. Бір өзіне жетерлік, жаңағы айтып отырмыз, баяғыда ауылда 2-3 келін бірге тұра беретін еді. Қазір 2-3 балаң болғанмен бірге тұрмайды. Үйленген кезде 2-3 бөлме жетеді, кейін балалар ұшып кетеді дегендей. Сол сияқты да. Сонда жаңа кешіріңіз, туысыңызға несие алуға себеп болайын деп тұрған нәрсе көп адамды шақыру. Көп адам шақыру. Қымбат жерде жасау болып тұр. Қымбат жерде жасау. Айналып келгенде бұның түбі мақтангершілік пе деп ойлап қаламын. Осынша той істедім. Осындай жаңағы біз айттық, кейін әншілерді қысқартамыз. Мүлде біреуі де қажет емес. Орташа тамаданы жалдаймыз, бағасы орташалау болады екен. Ол біз орташа тамадалар, біз асабалар неге тани бермейміз ғой, бірақ олар тойды керемет басқарады. Мейрамханада орташа болды ма сонда? Кафе болды, орташа 150 адам сият, бейлі жаңағы басқа да тұрып тұрына орын бар. Тамағы да сондай дәмді, мысалы қарап отырсаңыз. Барлығы ысырапшылдық ғой, адам несиеден шығып кету жолдары ғой. Ал бір қарасаңыз, несиеден бір шықтық, бір күнә жасамаған деген, екінші ысырапқа жол бермедік. Қарап отырсаңыз, бірін-бірі жалғастырып кететін нәрселер. Сондықтан да бұның барлығын өз Алла тағаладан көмек сұрап, туған туысының ортасына салсаң, көпшіліктен ақыл шығады ғой барлығы. Несиеге жетпей-ақ істеуге болады екен. Машинаны ақыл сұраған кезде осы сияқты адам табылып қалса жақсы ғой. Ол кедейлікке апарады деп тұрған барымыз. Или тәкаппарлыққа апарады дейді арсынша. Тәкаппарлық деген не? Мақтаныш. Мысалы, мен анау жасап отырмын, мен де жасаймын. Өз-өзін көкірегін көтеріп тәкаппарлану. Былай айтқанда, ана дүние болғанда менде де бар ғой. Мен қарыз алсам да жасаймын деген сияқты, ол адам ысырап ары қарай түбі тәкаппарлыққа апарады. Кедейшілікке апарады. Екінші күнәнің тууына себепші болады да. Содан өмірің өзіңе өзің қиындатып аласың. Күнә артына қарай жалғаса береді да артынан қосымша. Алла тағала Құран-ы Кәрімде Әл-Ағраф сүресінің 31-ші аятында, «Ей адам ұрпақтары, әрбір сәжде жасайтын орында көрікті киімдеріңді киіңдер, жеңдер, ішіңдер, әрі ысырап етпеңдер. Ақиқатында ол ысырап етушілер жақсы көрмейді» деген аятын көзіміз шалпаған. Сондықтан бір оқып кетсек артық етпейтін шығар. Жалпы біз бұл тақырыпты таңдайтын кезде тағы бір себеп болды. Яғни осы 1-2 күннен кейін біздің ұлттық валютамыздың күні екен, ұлттық теңгеміздің күні екен. Теңгенің тарихы 1993 жылы 12 қарашасында қол қойған Қазақстан Республикасының ұлттық валютасын енгізу туралы заңнан бастап алады. Арада 3 күн өткенде 15 қарашада ел аумағындағы жаңа сауда-саттық жасау құралы ретінде 4 теңге қолданысқа енгізілген екен. Былайша айтқанда, қазір сауда-саттықтың бәрін, киім-кешектің бәрін осы теңге арқылы аламыз ғой. Жаңағы тиыннан сом құралады демекші. Отбасында үнемдеу формуласы қалыптастыру үшін не істеуіміз керек деп ойлайсыз? Енді отбасына жалпы бірінші біз балаларға тәрбие беріп қалай бастауым керекпіз. Бірінші біз ысырап дегенде, ол жас балалар түсінбейді ысырап дегенде. Адам баласын жаңағындай балаға бірінші ол ысырапты үйрету үшін оған жаңағындай қанағаттылықты үйрету керек. Қанағатшылдықты, үнемдеушілікті. Үнемдеушілік үйренген бала арғы ысырап деген нәрсені түсінеді. Ал енді бірден анау болмайды, мынау болмайды, ысырап дейтін болса, ол бала түсінбеуі мүмкін. Ол түсіндірген жаңағыдай, бір сағат ойнаса бүгін саған болады қанағат осыған. Бұл ысырап болмайды сенің уақытына да. Ата-анасы да өзі көрсетсе, баласына қалай ысырап жасамау керек. Ысырап жасамау керек екен. Болмаса жаңа тағамда, мысалы, әйел енді жалпы отбасында көбінесе ысырапқа жол бермейтін әйел адам. Ер адам сырттан тауып келеді, әйел адам оны жұмсайды. Тағамына болсын жаңағыдай, әйел еркегіне болсын жаңағыдай. Себебі бір мысал келеді, бір әңгімеден сияқты мысалы. Бір ердің жаңағындай отыншы болған екен.
базады жанагындай орманнан барып отын жыйнап алып келе деген. Сөйтсе айелі алып келген отынды көршісіне таратады екен, былай алып келген қаражатты жұмсай салады екен, қарамайды екен. Сөйтіп бір күн ер адам айелін өзін бірге қосып алып кеткен екен. Жана отынға барып жана еңбегін көрсін енді деп. Сөйтіп отын жинайды, кешке дейін екі буман әрең жинайды. Пора-пора тері шығып, оны көтеріп келіп, есін алына келіп түсіргенгізден, екінші күні көрші жасасын, енді мен сіздерге ештеңе бермеймін деп тұр, отынды жинағандай. Қадырын түсінген қолы. Иә, осындай бір оқиға бар еді ғой, кезінде баласы жұмысқа тұрғанда, әкесі жаңағы, әкесінен тапқан ақшасын алып келеді ғой жаңағы. Сөйтіп ақшасын алып, отқа лақтырған екен да. Әлгі бала былқытпай отыр дейді. Сосын кейін жаңағы басқа бір жұмысқа кіріп, әбден маңдай терімен жаңағы ақша тауып, сосын кейін жаңағы отқа лақтырса, оттан қалмаған, оттан албаған дейді жаңағы, шоғына қарамай, отына қарамайды, ыстығына қарамай алған дейді. Адамның өзін тапқан еңбегі ол, бағалай. Былай ысырап жайлы айтып жатырмыз ғой, кейбірім жай жалпы адам ысырапқа бой алдырмайын деп кейде шектен шығып кетуі де мүмкін бе? Мәселен жаңағы мүлдем иә, ол сараңдық болып кетеді ғой. Сараңдық болып кетеді. Сараңдық болып, соны бір жылу қостырмай, мысалы үйдің жылуын ойбай ысырап болады. Иә, мына сараңдық пен жомарттықтың ортасындағы тұру керек сияқтымыз ғой. Өзі исламда да шариғатта да ата бабамыз орта жол ұстанған ғой, қай жерде осыны айнымау. Енді сен ысырап деп тойға бармай қалсаң туысқандық байланысты үзесің, туысқаныңа көмектеспей қалсаң туысқандық байланысты үзесің. Осындай ата-анаңа көмектесуің керек, сенің міндетің ер адамның, әсіресе осыны жақсы түсінуіміз керек. Ер адамның шариғатта ше, қыздың емес. Кеткен қыз шидан тысқары деген ғой қазақ. Осыны ұмытып бара жатырмыз да, біз қыздар көмектесетін бұл жерде негізі. Ер адамның міндеті. Осы орталықты мына қоя жесең қой қалар, тарта жесең тай қалар, қойып тартып жемесең нең қалар дейді қазақ. Осыны менің бір әкем айтушы еді, қолың былай да болмасын балам, былай да болмасын, былай деп болсаң орташа болсын деп үнемі айтып отыратын. Кейін 100 теңге тапқаннан 100 теңгені жұмсау қиын деп ше. Орта жолды ұстану керек, барлығына үлгеру керек. Біз егер жаңағы сараңдыққа кетіп қаламыз, онда ол мінезіміз қалыптасып кетеді. Содан кейін қонақ шақырмау, туысқанға көмектеспеу, араласпай қалу қоғаммен. Таяқтың екі ұшы бар ғой. Иә, екі ұшы бар. Орта жолды ұстансақ ретінде көмектесу керек, ретінде тойына бар, ретінде жақсы әдемі, пайғамбарымыз айтты, киім ал деді, дұрыс таза болсын деді үстің. Осының барлығын жоқ, мен ескі шапанмен жүре беремін деп баяғы заман емес қой, жамап алып мысалы. Орташа бір екі киіп ауыстыратын киім міндетті түрде болу керек. Осындай сараңдық деген жалпы өзі екіге бөлінеді дейді ғой. Ол бахил дейді, шухын дейді да мысалы. Бахил деген бұл жалпы елге бермей сараңдық жасау, а шухын деген бұл өзінің отбасынан сараңдық жасау. Мысалы бала шағасына ананы алып бермеу, нан жегізбеу, ішкізбеу. Мысалы жаңа сіз айтқандай отын үйді суытық қойып, бұл ысырап деп, ол ысырап болмайды. Бұл бала шағасы жұмсау керек. Себебі Абу Суфиян әйелі бір күн пайғамбарымыз келеді, иә расулалла дейді, менің күйеуім дейді бізді осындай сараңдық қылады, бізге жаңа тамақ бермейді, киім алып бермейді, оның бәрін осындай жасайды деген кезде біз оған көрсетпей жұмсаймыз деген кезде пайғамбарымыз күлген екен дейді. Сол кезде мысалы қатты күлген екен де, бұл енді әлбетте сараңдыққа жататындығын айтқанда мысалы. Себебі адам баласы ол керек нәрсені ол жұмсалу керек. Бала шағасына жегізген нәрсені жегізу керек, ішкізу керек. Бірақ та енді біз енді ішкізу керек дейді, барын алып бере бермеу керек. Бір ағайымыз бар, айтады, магазинге барсақ дейді, оразан кезінде басқа уақыттарда дейді, адам деген осы аш қалатындай базардан барлығы алып не желінбейтін нәрселер дейді, олсыз өмір сүре бересің дейді. Бірақ та оны ішіне ысырап қылып жатыр дейді мысалы. Ол ана нәрсені алмай қойсаң, тәтті алсаң, тәттің 5-6 түрін алады. Бір түрде жетеді ол жеткен жегінге, негізі одан жеткілікті сол нәрсе. А бірақ 5-6 түрін алады, ол қатып қалады, басқа нәрсе тастайды, ол сарап болып кетеді. Тамақтану мәдениетін айтайын да, біз көбінесе зиянды нәрселерді алып өзіміздің денсаулығымызды құртамыз. Бұл енді бұл жерде білместік па деймін да. Мына көп ғалымдар зерттеп жатыр, мына газы сусындар бар ғой, оның құрамында зерттеп жатыр, 1-2 тоннаға бір ғана не қосады, таблетка, ол тәтті қылып жібереді. Оны балаға айтып түсіндіру керек, бұл ысырап болады, әрі денсаулығыңа да зиян. Оның орнына су дегендей, басқа нәрсе дегендей таза нәрселер көп қой жейтін. Жақсы. Енді ысырап туралы, үнемшілік туралы аз кем әңгіме өрбіттік қой. Жалпы ысыраптың адам баласына, қоғамға беретін қандай залалдары бар? Енді залал бірінші айтып отырмыз ғой, негізі залал көп. Соның бірінші адамды кедейлікке апарады. Ең біріншісі ысырап мөлшерден тыс қолдану, ол кедейлік. Екінші тәкаппарлыққа апарады адамды. Тәкаппар, пайғамбар не дейді, кімде кім жүрегінде күпірліктей, кішкене шан тозандай күпірлік болатын болса дейді алла тағала, ол жәннатқа бармайды мысалы. Сондықтан бұл ең бірінші залалы қоғамға, ол тәкаппарлық адам жүрегіне ұялатады.
ештеңгенің қадірін білмеуі. Қадірін білмеуі, иә. Ол жаңағыдай тамақтың да несінде қадірін білмейді да барлық нәрсені. Жалпы мысалы айтатын болсақ, біз жаңағыдай оразада ысыраптышылық қолдан жібереміз. Мысалы, неге біз мысалы оразада тамақ тасарған қоямыз? Оны аш қалатындай азанда сәресін аламса, тайып жей береміз. Кешке тамақ тағы жей, ораза береке екен деп қоямыз. Оқта береке деп қоямыз, бірақ та өзіміз соны жей береміз. Оқта ораза деген аштық сезіну керек нәрсе де мысалы. Сол сияқты жаңағындай мына ысырап деген бұл адамды тәкаппарлық, екінші кедейлікке апарады. Рахмет. Ысырап көп болатын болса кедейлік. Осы ретте сондай Алла Тағала өзі үйіп төгіп берген дүниесінде бір күнде алып қоюы мүмкін ғой, дұрыс па? Егер адам ысырапқа жол берсе, тамақтың үстіне тамақ істеп, оны не ит жемейді, не құс жемейді, әйтеуір мусорғалақта жіберетін болса, одан не пайда болды ар жағында? Тағы бір телекөрермен бар екен, рұқсат болса қоссақ. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Менің сұрағым бар еді. Анамның тамағын менсінбей ысырап па? Анамның тамағын менсінбей жемей қою ысырап па деп жатыр ғой. Ол енді не себептен жемеуі? Себебі жалпы бізде исламда мына тамақ ол енді таза. Ол таза болғасы біз енді мұсылман адам қандай адам жасалғаннан кейін ол бәрін таза деп білеміз. Мысалы, енді менсінбеуліктен ол жаңа айтып отырмыз ғой, ысырап болғанда оның тәкаппарлық, бұл мендік дандайын сану деген сияқты мәселелер қозғалуы мүмкін де бұл жақта. Себебі мына айтатын болсақ, тағам бұл Алланың жаңағындай берекесі. Ал енді мысалы пайғамбарымыздан жалпы сұраған кезде біз мына басқа дін өкілдерінен тамағын жейміз ба деген кезде, болмаса біреу бісмилласыз сойды ма күмән болатын болса, ол тамақты жемдеді дейді. Неге? Сен бісмилланы айтып же дейді де, болды. Бісмилланы айтып же. Бісмилланы айтып жесеңіз ол тамақ халал болады мысалы. Ал енді ол жақта жаңағыдай кейбір адамдар бар мысалы, бұл мені әкешем жаңа қазір дәреті жоқ, анау жоқ, мынау жоқ, осы әртүрлі себептер айтуы мүмкін мысалы. Сіз бісмилла деп айтыңыз, ол таза болады. Бісмилла. Керімжай, не нәрселерде ысырап жоқ жалпы? Бұл жерде ысырап біреуге көмектескеннен, жақсылық жасаудан ысырап жоқ. Жақсылық жасаудан жарысайық дейді ғой. Біреуге міне сіздерде секпеткен Алғадай бауырымыздың ұйымдастыруымен харекет тобы бар. Бұл ысырап жоқ. 30-дан астам осы кезге дейін үй алып берді. Барлығы мүмкіндігі шектеулі жандар, көп балалы, жалғызбасты аналар, жалғызбасты әкелер, бұл ысырап жоқ. Себебі қоғам онсыз болмайды. Қоғамда ол толып жатыр былайша айтқанда. Содан жақсылық жасаудан міне қалтаңызда ақшаңыз болса, тасып бара жатса дейміз ғой, міне соған салыңыз. Қайта Құдайдан есесін аласыз. Сол 30-ның күнде үлесіңіз қосып атсыз ба? 35-36 адамға үй берді ғой деймін, жақынға дейін. Жақсылық жасаудан ысырап, кейін білімнен қанша білімді болса адам. Сол екі адамға, екі нәрсеге қызығыңдар деген ғой пайғамбарымыз. Білімді адамға және жақсылық жасап жатқан адамға. Сондықтан ода ысырап жоқ. Ал қалған нәрсенің енді қарап отырсаңыз, қалған нәрсе өте көп сол қалған нәрсе. Киім кию, үй салу, жаңағы басқа тамақ жеу, қыдыру, мақтаншақтық жаңағы. Ең жаман мына абайдан асық ешкім айтқан жоқ қой. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Осы жерде жаңағы ысырап мақтаншақтықты да тудырады, ысырап бекер мал шашпақты да тудырады. Бекер мал шашу. Абайдың өзі енді данамыз, хакім деп қазақ мойындаған, әлем мойындаған кісі осылай айтқан екен. Енді ары қарай мақтаншақтықтың түбі жақсылыққа апармайды. Ағайындар арасындағы, қоғам арасындағы жікке бөлінуге басталады да. Дұрыс айтасыз. Алла разы болсын. Тағы бір хабарласқан телекөрермен бар. Кеш жарық тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Мен Шымкенттен хабарласып тұрған едім. Бізден көп тамақ артылып қалады да, соны малдарға, иттерге берсе сұрап болмай ма? Рахмет, өте жақсы. Бізде медреселер бар, діни басқарманың тамақ артылып тұрса. Кейін жаңағы оқу орындары бар сол жерде, жетімдер үйі бар. Басқа да осындай ұйымдарға апарып берсе, сауап қайта. Бұл тасталмаған дұрыс қой, тамақ ысырап көп жасамаңдар дейді енді. Пайғамбар айтады, мысалы тамақ жасасаңдар, егер енді аштық уақыттар болды ғой кезде, сорпасын көп қосыңдар, себебі көршің аш қалмасын деп. Егер мүмкін болса, ашқа жаңа тамақ мұстыдан ас болып жатса, артылып жатса, көршіне бер. Бірінші жақсын кімнен баста? Жақын иесі көршінен баста дейді мысалы. Көршілеріне тарат, ағайын туысына тарат. Енді сүйтіп берсе, ол енді ысырап. Ал енді тамақ жақсы болып тұрса, пісіп тұрса, ол жайын болып тұрса, әдемі болып тұрса, ол енді малға тасау, енді обал болып қалады бір жерде. Обал деймін, ысырап деймін. Артылып жатса мүмкін. Артылып жатса. Далаға тасталғанша. Иә, далаға тасталғанша. Енді ол да болады, итке беруге болады енді. Ол енді әлбетте ішкім алмайтындай жағдай болып отырса, әлбетте далаға тасса ит жесін. Бірақ мұқтаж адамдар көп қой. Ерінбей апарып берсе. Болмаса жа жетімдер үйі бар деп отырмын, жаңағы медреселер бар. Болмаса жаңағындай қарттар үйі, басқа да бар ғой, мысалы. Мысалы қазір зерттеген мына
мына тез пісетін кеспелер бар ғой, қанша зиян. Студенттердің көбісі соны ішіп, асқазан, бауыр, жүрек ауруларына ұшырап жатыр. Студенттер үйлері көп Қазақстанда. Жатақханалар дейміз ғой. Апарып берсе қуана-қуана қабылдайды мысалы. Қарап отырсақ жаңағы біз енді былайша айтқанда үнемшіліктің формуласын іздеп отырмыз ғой. Формуласы қандай деп? Сіздер жақсы-жақсы бір-екі формуласын айттыңыздар, құлақтар еттіңіздер. Мынау әлемдегі үлкен табысқа жеткен мынау кәсіпкерлердің өміріне қарайтын болсақ, олардың да сол табысқа жетуіне негізгі себеп болған нәрсе ысыраппен күресу деген ғой. Үнемшілдік. Мәселен, қағаз шығаратын бір үлкен компанияда бір банкрот дейміз ғой, жаңа банкрот болып салға баспай қалған кезде мына қалған қағаздардың бәрін өртейміз бе, не қыламыз дегенге дейін барған ғой. Сөйтсе арасында бір кісі айтады дейді, мынау кішігірім мына жапсыратын стикер деп жүрміз ғой біз қазір, сондай жасап көрейік та депті да. Сөйтіп бизнесін мүлдем басқа жаққа бұрып жіберген да. Сөйтіп әлемде де қаншама халыққа пайдасын тигізді. Өзінің де банкроттықтан сақтап қалды өзін. Иә, банкроттықтан сақтап қалды, өзінің риск несібесі келіп жатыр. Сол сияқты мысалы офистерді алатын болса, қазір А4 қағазды А4 қағазының бір жағына ғана былай шығарамыз да жібереміз, иә. Ал екінші жағын қарасаңыз таптаза. Ол екінші жағын өткізгеннен кейін де екінші жағының жартысы мысалы таза болып тұруы мүмкін да. Оған да неге шығармасқа деген не бар ғой. Тағы бір сұрақ бар екен, мүмкіндік болса қосып жіберсек, одан кейін хабарды қорытындысақ. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Саламатсыздар ма? Мен Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Мені мазалап тұрған сұрақ, мынау менің балаларым түнгі сағат 3-ке, 4-ке дейін телефон қарайды. Уақыттың сұрағы бар ма? Осыны қоғамда қазіргі жастарға қалай түсіндіріп айтуға болады? Қалай жеткізуге болады? Сол жайында білейін деп едім. Рахмет сұрағыңызға. Әлбетте, уақыт жаңа айтып отырмыз ғой, пайғамбарымыз екі нәрсе ол бағалы зат деген, уақыт пен ол жаңағындай денсаулық деп отыр. Уақыт бұл өте құнды зат. Оны бағана да айтып кеттік жалпы тақырыптың басында да. Уақыт бұл өте қайтып келмейтін нәрсе де мысалы. Сондықтан уақытты біз өте мына айтады ғой, бір күннің жаңағындай қадірін қасиетін дейді, әр күннің сағаттын минуттын әр оның қасиетін білетін адамдар бар дейді мысалы. Мысалы бір секундтың қадірін екінші орын алып қалған адамнан біл дейді, мысалы сондай нелер бар да, сондай айтып адамға жалпы түсіндіріп айтқанда. Сол сияқты мысалы балаларына қатысты қойып жатыр ғой енді, соған байланысты қосымша айтып жіберейін. Балаларды бір жұмыспен уақытын зайнт дейді орысша, жаңағы не қылу керек та қазір бір үйірмелерге қатыстырып қою керек. Сабақтан кейін спорт, одан кейін репетиторство. Сол кезде бала шаршайды да, түнде телефон көруге жағдай келмей қалады ол баланың. И бірінші, екінші имандылықпен тәрбиелеу керек қой, ұйықтау керек. Себебі денсаулық Алла Тағаланың ең үлкен нығметі. Денсаулық пен уақыт деді пайғамбарымыз. Көзің ауырады. Ол көп қазір көзі ауру телефоннан кеткендер ше, себебі ертең көрмей қаласың деп түсіндіріп айту керек. Сабақтан маужырап отырасың. Сол үшін уақытын тиімді, түске дейін сабақ болса, түстен кейін бір спорт, одан кейін ізінен тағы бір деңе болса, одан кейін үй жұмысына көмектесіп, жаңа тамақ істеуге босатпау керек та. Сол кезде ол 11-10 болмай ұйқысы келіп маужырап сабағын оқып отырып ұйықтап қалады. Сондықтан осындай кейін имандылықпен күнде күнде шай ішіп отырғанда, тамақ жеп отырғанда айта беру керек. Сол кезде имандылық, уақыт Құдайдан қорық, кейін жаңағы уақыт тиімді пайдаланып, кейін денсаулығың деп түсіндіру керек қой. Ертең көзілдірік киіп қаласың айналайын. Сондай деген сол 3-ке дейін отырған бала. Иә, бала одан кейін ол ата-аналар да жауапты бола ма? Қалай ойлайсыз? 3-ке дейін отырған балаға ата-ана жауапты бола ма? Енді мысалы ата-ана ол балаға мысалы әр нәрсе өз жауаптылары бар. Иә. Сол сияқты ата-ана ол баласына жауапты. Тікелей жауапты. Тікелей жауапты. Жақсы. Баласына жаңағындай айтып несін түсіндіріп, уақыттың қадірлігін. Көрермендер өте көп, өйткені хабардың тақырыбы өте актуалды дейміз ғой, жаңағы тағы бір көрерменді қабылдайық. Құлағымыз сізде, тыңдап отырмыз. Мен Семейден хабарласып тұрмын, мынандай бір сұрағым бар еді. Мына біз ауылдық жерде тұрамыз ғой. Ауыл жерде тұрғаннан кейін мал көп сойылады. Сол малдың етін ғана алады да, көп жерде ішек қарын алмаймыз дейді. Оның бір иісі бар, жемейміз деп көп жерде ішек қарынды ысырап қып не тастап жатады. Сол ысырапқа жата ма мына етін ғана алып? Рахмет, Алла разы болсын сізге. Өте маңызды мәселені көтерді. Өте жақсы. Әлбетте, ол ысырапқа жатады. Негізі себебі ол әр нәрсе желінетін нәрсе, бәрін қолдану керек. Ол қолдану керек. Құрдаққа кермек кетпей ме? Себебі Алла Тағала айтып отыр, күлу уашрабу жендер, ішіндер деп отыр, ысырап құмандар деп отыр. Ол желінетін нәрсе. Бұл жерде жалқаулық па деймін, тазаламау ше? Ол қарынның, ішек, бауырдың ешқандай иісі болмаған, ауылда тұрдық қой.
кейін ең кереметі мына құрбан айттарда көп не қылады ғой жаңағы құрбан айтта. Енді сізге айтайын да, қарапайым нәрсе, соны негізі біз қазақ салат істемейміз ғой, кәріс ағайындар соны ерінбей жуып алады екен де, оның килограмын базарда жаңағы хе дейді басқа салат қанша теңгеге сатып отыр мысалы. Ол тақырып талай мен бір екі рет жаздым да осы тақырыпта. Негізі өте бір бизнестің бір жаңа түрін ашуға болады да, қарап отырсаң салат істеуші мысалы арзанмен ақ сат мысалы, бірақ ол еріншектік қой бұл жерде. Тазалап алма, жалқаулық. Ет мол, құдайға шүкір, бейбітшілік заман, тоқшылық заман деп жатамыз ғой. Сол енді оның да ертең оған да ата бабаларымыз 33-ші жылы, 41-ші жылы зарет негізі, 50-ші жылдарға дейін сонау жетті. Оны бір тазалап үйретсе, негізі оның барлығы витамин. Балаға солай түсіндіру керек. Ана етке қарағанда витамин одан көп болуы мүмкін, себебі бүкіл дәмді нәрсе бірінші қарынға түседі, ішекке түседі. Мысалы базарларда да ішек қарын мысалы сатылады. Иә, иә. Бізде мысалы тазалап дайындап қойса, оны сатып алады. Сатып алады. Сатып алады да мысалы. Оны көп адамдар түсінбейді. Ауылдағылар оны жаңағындай тысырап қойып тастап кетуі мүмкін да, негізі ол сатылады. Басты да мысалы үйтіледі, сатылады. Оны жейміз біз мысалы. Жаңа өзіңіз айтқандай көршілерге берсе де болады ғой. Өте көршілерге жуып, біреулер сүрлейді екен, ішек қарынның өзін сүрлеп іліп қояды екен. Ол ертең қыста керемет тамақ болады. Енді мысалы қазір айтатын болсақ, бізде қазір қоғамда жалпы адамдар енді былай ысырапқа жол беріп, одан кейін жаңағындай былай айтқанда кішілей жаңағындай ысырап қатты беріліп кетіп жатқан. Мысалы біз құрбан айтты, мешітте мал сойылады. Соны ішек қарындар болады. Мысалы бізде кейде тазалауға мүмкіншілік болады, кейде тазаламай адамдар келіп жатып, беріп жатсаң алмайды. Өзі мұқтаж. Бірақ та алмайды ішек қарынды. Біз айтамыз, қалай сен мұқтаж емессің бе? Алсайшы, бұл да сауап қой. Ет қосамыз, етті бересің. Қосымша ішек қарынды қосып берсең, өзің тазалап аласың. Өзің тазалап аласың. Бірақ сәл кесірлік та болуы мүмкін. Ол кесірлік танытады адамды. Тәкаппарлық танытады. Ол жаңағы өз мұқтаж болып тұрып, ең жаман нәрсе дейді. Пайғамбарымыз хадисінде айтады мысалы, жаманның жаманы бар дейді, жақсының жақсы бар дейді. Жаман жаман дейді. Егер бай тәкаппарлық қылса, ол жаман дейді. Кедей тәкаппарлық қылса, одан да жаман дейді мысалы. Сондықтан бұл кедейдің тәкаппарлығы ол өте жаман нәрсе де мысалы. Бұл жаманшылыққа жол ашады да мысалы. Сол себептен ол жаңағыдай ішек қарындарға оны етпеу керек. Оны ысырапқа тастай салуға, итке бере салуға бұл обал болады, ысырап болады негізі. Өзі жейтін нәрсені Алла тағала жең адал қылып отыр ғой. Еті де адал, ішек қарын, өкпе бауыр да адал. Сондықтан оны тазалап бір жарты сағат уақыт кетер, бір рахаттанып жеуге болады. Жақсы. Жалпы енді хабарымыздың аяқталуына өте аз санаулы минуттар қалды. Сол үшін хабарымызды қорытындыласақ, жалпы үнемдеу формуласына не нәрсе жатады? Қысқаша ғана келімжай өзіңіз бастап, имамымыз аяқтаса. Қысқаша ғана. Үнемдеу. Үнемдеудің формуласын қысқаша ғана айтып өтсек. Біріншіден. Біріншіден отбасында осына біздің жаңағы ақша жұмсау мәдениетін қалыптастыруымыз керек. Осы. Кейін балаларымызға күнделікті түсіндіріп айтып отыруымыз керек. Үшінші, кейін қоғамда осыны өзің үлгі болып көрсете білуің керек. Өзің ысырап болады, джип мінбе десең, өзің мінбе. Жай машинамен жүр. Өзің төрт этаждық үй ысырап болады десең, өзің бір этажды үйде тұр. Сонда өзің көрсетсең, адамдарда да ойлана бастауы мүмкін да. Сол формуласы енді қарапайым. Төртінші мәселе, баған жақсы айтып кеттіңіз, жоспар құру деген. Жоспар құру, уақытқа жоспар құру. Осы бүкіл әлем негізі жоспармен жүреді. Біз енді осы қазақ осы көшке ілесуіміз керек қой. Осы қоғамның бір бөлшегіміз ғой. Үлкен алып планетаның бір бөлшегіміз. Біз сонда көптен қалмаймыз дейміз. Бауырымыздың Еуропаға барған екен де, сол кезде айтқан екен жаңағыдай. Сөйтсе әр минут секундтары санаулы екен де жаңағы. Сөйтіп айтып жаңа қарасаң, метроның өзі минутпен келеді, минутпен кетеді. Бәрі минут сағатпен, әр сағат қарай қанша уақыт болды десе, 7:10 бізде 7:10 дейді, 7:30 деп айта салмайсың ба дейді мысалы. 20 минут дей салады да мысалы. Олар әр минут санап отырады екен. Соны айтып сенде қалай үйрен десе, біз бұны мұсылмандардан үйрендік қой депті. Неге десең, себебі сенде намаз уақыт күтіп отырасыңдар. Ауыз ашатын уақытын күтіп отырасыңдар. Мысалы, намаз 5 уақыт намаз. Әр уақыт белгілеп қойған Алла тағала. Таң намазда тұрып, бізде қазақ не дейді? Ерте тұрған еркектің бір ырысы сатық дейді. Ал ерте тұрған әйелдің бірі сатық дейді. Таң намазда тұрды, ары қарай қызметін жасай бер. Түскі намаз айбет іштің ба? Ары қарай қызметін жасай бер. Әр намазын уақыттарын Алла тағала белгілеп қойған. Әр уақыттан кейін не істеу керек? Ол кішкене демалыс қой намаздың өзі. Құтанан кейін не істеу керек? Ары қарай демалу керек. Сондықтан жалпы шариғатта демалыс деген нәрсе ол қалай? Адам баласы бір нәрсені шаршайтын болса, екінші нәрсені бастап отыру керек. Ол жаңағы бос уақыт деген нәрсе болмау керек. Ауыстырып отыру керек. Мысалы, бір нәрсе жалықтыңыз ба, екінші нәрсе. Екінші нәрсе, үшінші нәрсе, үшінші нәрсе, төртінші нәрсе. Алла разы болсын. Енді аздаған уақыт дейміз, бірақ енді бір сағатқа жуық уақытта өте халыққа қажет пікір айттыңыздар деген үміттемін. Алла разы болсын. Істеріңізге береке берсін. Сіздер сияқты ақыл айтатын, жөн сілтейтін ағалар көбейе берсін деп тілейміз. Құрметті телекөрермендер, осымен бағдарламамыз аяқталды. Бүгін бізде хабарда қонақта болған
Алматы қаласы Түркісіп ауданы Қайрат мешітінің бас имамы Данияр Мұсаев және Иман журналының жауапты хатшысы Кеулімжай Құтты. Алла тағала қасиетті кітап Құран кәрімде «Жеңдер, ішіңдер, әрі ысырап етпеңдер» деген. Мінекей құрметті телекөрермендер, бүгін біз үнемшілдіктің формуласын айтып өттік. Ол бойынша қажеттен артық тыс нәрсені қолданбау, қажеттіліктердің санын азайту және өзіңе ұдайы есеп беріп отыру, жоспар құрып отыру деген мәселелер айтылды. Әрдайым осыларды ескере жүрсек, ысыраптың алдын аларымыз хақ. Еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын. Ассалаумағалейкум уа рахматуллахи уа баракатух.